өскен жерім бар, мәті олақ, қоз жайған жерім бар күнде жылап. Таңертең мен дірдектеп мен тұрғанда бай баласы төсекте жатыр сұлап дейтін. Өлең сонда шықты. Сонда қозақты бағып жүріп, кейде шаршағанда бір тасты дұғын ұйықтап қалады екен, көлеңкеде. Сонда ұйықтап алып түс көреді. Түсте жаңағы бір үлкен сақалы тізесіне, ақ сақал сарбаздың бейнесіне көрінеді. Әй, Әзірбайжан шалдың жалғызы, қайда қашып құтыласың? Бері кел. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумсалам, балам, жолың болсын. Ой, сорлау, шөлден шөлірке бөлетін болыпсың ғой. Сонда айтады, не қандалап шөлде бөлетін болыпсың ғой, балам, бері кел деп, үлкен онда қарынға сусын құйып жүреді ғой. Сонда ана қарының аузын ашып жіберіп, сімір мынадан дегенде, семіріп жатырмын, семіріп жатырып, семіріп жатырып оятып кеттім дейді. Қой соңында жүріп, әбден қалжыраған баланың жанын жадыратқан түс. Бала кененнің келешегінен аян бергенде. Әке, мен түсімде сарбас атамды көріппін. Бұл түсімде көрген сарбас атаң атақты ақын айтыскер. Жамылмен қатар шыққан ақын, ол жаман түсемес екен. Сен болашақта ақын болады екесін. Атаңның бұл түсі саған жақсылық белгісі. Сондықтан айналайын көрген түсің қабыл болсын. Аллаху акбар, дарысын саған. Ойын баласының санасында бұл түс мәңгілікке сақталып қалды. Өзі әншілікке әуес еді. Домбыра көрсе делебесі қозатын, ыңылдап ұйқастыратын ақындығы да бар. Енді міне түсінде атасы батасын берді. Бұл қазақ өнерінің қайталанбас тұлғасы, жыр қыраны, суырып салмас сөз шебері, жырау, сазгер, ақын Кенен Әзірбайұлының өмір жолындағы маңызды тарау еді. Ол өзінің бар өмірін өлеңімен өрнектеп кетті. Әрбір әні өмірінің шежіресі. Бұлсың енді, жаңа айттым ғой, өлеңнің барлығы шежіре деп. Бұлсың бұл айтқанда, өзің көзің көрген нәрсесін бастан өткізген оқиғаны өлең ойландырып отырған. Сол бозторғайдан бастап. Мысалы, бұлсың жаңағы көкшолақпен тепеңдеп, жақсы өмірге жетем деп, жыр төктім менде жасымнан деген өлең жолдары бар. Кенен 1884 жылы жадыраған жаз айында Жамбыл облысы Қордай ауданы Мәтібұлақ ауылында дүниеге келеді. Ол туғанда әкесі Әзірбай 60 алқымдап қалған екен. Кененге дейін Әзірбай ақсақалдың екі ұлы болыпты. Бірақ ол екеуде тұрақтамай, бәйбішесі Алуа да өмірден өтеді. Жалғыз қалған Әзірбай ақсақалды осы кезде Ақыш деген батырдың Ұлдар есімді қызына қосады. Ұлдар той томалақтың гүлі, бойшан келген өте көрікті, әнді суырып салып айта беретін әнші болған екен. Ол көп ұзамай дүниеге Кененді әкеледі. Бүгісінің арғы аталарынан бері қарай өнер. Мысалы, атақты Кебекбай атамыз бар біздің. Өз шешен, өзі би болған. Атақты Кебекбай. Одан кейін сол Қордайдың топырағында өзінің туыстары болып келеді. Ноғайбай шешен бар. Әзірбайдың өзі ақын жанды адам болған. Өте. Шешесі керемет әнші болған. Бірақ Алла тағала ерте кетіп қалған, атамыз жеті келгенде шешесін айырылады. Олар өте әнші болған. Ерке тентек Кененнің балалығы осымен бітеді. Анасын жер қойнына тапсырып, әкесі Әзірбай екеуі қушиып жалғыз қалады. Әзірбай қарт қу кедей еді. Кенен жетімдік пен жоқшылықтың қамытын осылайша ерте киеді. Содан кедейшіліктің азабын көріп, жасынан бастап қозы баққа, байды қозысы баққа, ақ таяғы қолды алып, біртіндеп өлені айта бастаған. Кененнің күні әкесінің інісі Абданбайдың әйелі Алиманға қарап қалады. Ол оң қабақ танытпайды, алалайды. Өз баласына қаймақ берсе, Кененге қатықсыз көже береді. Мұны көрген Әзірбай жыртық болса да үй тігіп, Кененін алып бөлек кетеді. Мына тұста мінекей көріп тұрғандарыңыз атамыздың бала кезі, 7 жасында анасынан айырылып жетім қалған кезі. Бұл Мағауия Аманжоловтың портретінен. Үлкен өнерге талпынуында жолдасы болған кішкентай домбырасы. Бұл домбыраны Еркебай Базарұлы деген кісі атамызға жасап берген екен.
Таң бозарып атқаннан қара кешке дейін жалданып, мал соңында жүрген бала кенен қамыстан сыбызғы жасап, қалақты домбыра етіп, көмейіне келген әнді төгіп жүре берген. Еркебайдың домбырасын бірде сұрап алып, бірде ұрлап алып, шертіп айызын қандырады екен. Баланың әуестігін байқаған Еркебай кішкентаяқ домбыра жасап беріп, кененді қуантады. Алғашқы домбырасын ақын өмірінің соңына дейін көз қарашығындай сақтап келіпті. Кенен оқымады. Бірнеше рет молда алдына барып кері қайтқан. Молданың әліп үйрету тәртібі бала кененнің көңіліне жақпады. Әліпте жоқ би асында бір ноқат. Әліпте жоқ би. Әліпте жоқ би асында бір ноқат. Дұрыс та бай. Әліпте жоқ би. Дұрыс та оқ. Кенен, сен айт. Әліпте жоқ би асында бір ноқат. Оқымайсың басаға. Шыбық ұстаған молда жылаған бала кененнің оқуға деген ынтасын бір жолата өшірді. Бірақ оны өмір мектебі тәрбиеледі. Құймақұлақ кенен әкесі айтқан жырдастанды жатқа айтатын. Апта сайын базарға барып, байманапқа ән айтып, тиын тебен табатын. Домбырасын тастамай, өзінің тауқыметке толы өмірін әнге қосып жырлайтын. Қырый қойым деген ән шығарады. Тасты қуыстыда жүріп. Сол қойды қайырып, одан көрген азаптарын күндіз-түні ұйқысы кел ұйықтатпайтын. Байдың жағы жетісіп тамақ бермейтін, соның барлығы мұғын шағып, жетім бала ұры қойым деген өліне шығарады, ән шығарады. Ол жастайынан табиғаттың үнін ұғына білді. Жан-жануардың дыбысына құлақ түрді. Тау-тастан қуат алды. Далада малын жайғап жатып ақ шабыттанды. Бірде бозторғайдың әнін өзінің шырылдаған жанына ұқсатты. Танымсыз шыр-шыр еткен құстың дауысы әнге арқау болады. Бозторғайды сол қойымды жайып жіберіп, тастың үстінде шалқамнан түсіп жатқам дейді. Сол жатқан кезде көзім өлініп кеткен екен. Осы бір бозторғай қадалып тұр екен дейді, шырылдап. Соған қарап, мен де шіркін-ай деп жаға қарап жатып, сол бозторғайдың үні маған ән боп келіп, бозторғай шырылдайсың жерге қонбай-ау. Мен жүрмін кешке дейін тамақ ішпей-ау, атқылып ақты аяқты қолға алып. Бозторғай шырылдайсың Осы әнінен кейін кененді ел танып, Боздаланың Бозторғай деп атай бастайды. Бозторғай әнін шығарғанда кененнің жасы 13-те еді. 13 жастағы ана иірім ана Бозторғайды ешкім орындай алмайды қазір. Тіпті Қайрат бай осы менің досым ғой, сол кісінің өзі айтатын. Ойбірмей осы кенекенің пластинкасын қойып, бір 10 рет тыңлайын бейін. Сонда анау бір шумақ әнменен қайырмасы бірақ демен айтылады екен. Сонда қай жерде тыныс алады, қай жерде дем алады, біз мысалы үзіліп қалады даусымыз, біз жетпейді дейді. Осы бұл деген үлкен ерекшелік. Бұл енді Алла табиғаттың берген дарыны болды. Сахнадан түспеген, тыңдарманның делбесін қоздырған көк шолақ әні. Уақыт озғанмен тозбаған, керісінше жарқырай түскен әні. Бұл туындысын кенен жоқшылық жанына батқанда шығарған. Көк шолақ деген әнді шығарғанын, көк шолақ деген ол бір екі ауызғып әнді қойдық қой, ол негізінде ол көк шолақ айтыстан туған ән. Байдың қызы Шәрәпия деген байдың қызымен айтысып, олар қой бағып әкем отырады. Байдың балалары, қыздары жорға мініп, торқа мініп, торқа киіп, атқа отырып, әнді шырқап, тойға кетіп баратады. Байдың балаларының артынан тепеңдеп, көк шолағыменен жеттім дейді ғой.
ұрып соғып. Сонда ана байдың ба, нелер, қыздарының жорғалары жорғалап кеткен кезде менің көкшілағым жете алмайды. Сонда басқа да төпейді екен, ұрам дейді, бұлай дұрам, бұлай дұрам, қайтсем деп анаған жетем деп. Олай жүрсі көк жолақ, бұлай жүрсі көк жолақ, қыздарының ең байталды, жанай жүрсі көк жолақ, жамандатқы көк жолақ. Көк жолақ қалығың арасында тез тарайды, неге десеңіз, оның қайырмасы күлгілі. Аржысы көк жолақ, берісі көк жолақ, мен ұртқан көк жолақ, қыздарының ең байталды, жанай жүрсі көк жолақ деп сабай берем дейді, елдің бәрі күлкіге батып қалады дейді, сол қайырмасы халықтың ойында қалып қалады. Ауыл арасында аты жайылды, ел құрметтеді, бірақ Кенен қу кедейліктен құтылмады. Қой соңында жалданып жүре берді. Дәл солай қаншалықты жүрер еді. Бірақ тағдыр Алмас Қылыштай өнерпазды қын түбінде көп жатқызбады. Сол Еркебай қой жайып жүрген жерінен босатып, бұл кісіні астына ат мінгізіп, үстіне киім кигізіп, қолына домбыра беріп, 17 жасында Қырғыздың манабы Шабдан Жанбаев деген болған екен. Шабданның астында бірінші рет өмірінде халық арасына шығып, әкем көпшілік тыңда әнімді деген ән шығарады. Жамбылмен танысады сол жерде, сон Жамбылдан сол жерде бата алады, сонда әкеме кемербелік берген екен. Өлі өлгенше сол кемербелікті белінен тастамай өтті. Көпшілік тыңда деген әнді бірінші рет халық алдына шығып, мен өзім тулат деген елден келдім, көл қапы қордай деген жерден келдім. Жас бала жаңа талап, мен бір қойшы туғалы мұндай жиын көрмеп едім. Кебекбай, жолбарыс, ноғайбай, ақын болмақ оңаймай. Кененде бойындағы буырғанған ақындығы, сазгерлігімен қоса жүректен шыққан әнін жүрекке жеткізер жағымды дауысы болды. Дауысы биік болған, ашылау. Қатты кетеді, созылады сондық. Одан кейін қоңырлана бастады. 70 келген кездегі, мынау қазіргі есіп жүрген дауыстардың 80-дегі дауыстар. Бұл жоқ қоңыр дауыс. Соның өзі тынысқандай кең. Әнді айтқан кезде бұл кісі ерекшелігі осында. Ерекше біз Кенен дауысы ешкім дауыс етпейді. Құбылып тұрады ғой. Домбырамен тартқанда сол төрткенің дауысы ғана ұқсайды. Мәртебе. Ал тіке дауыс оған жетпейді. Ондай дауыс жоқ. Кенен Әзірбайұлы ғасырға жуық өмір сүрді. Ол қазақ халқының басына түскен небір нәубет жылдарды көрді. 16 жылғы ұлт азаттық көтеріліс, қазан төңкерісі, халқоздастыру, елді қырған ашаршылық, репрессия, соғыс. Ол осы оқиғалардың бел ортасында жүрді. Қабырғасы қайысты. Ол әрбір тарихи оқиғаға үлкен үн қосты, халықты жұбатты. Әні мен демеді, елдегі жағдай оның шығармашылығына да үлкен өзгеріс әкелді. Әсер етті оның бәрі ол Кененнің жырларында бар бәрі. Мәселен, 1916 жыл жаңағы майданға қарап жұмысқа әскер жинаған кезде осы Кененде тізіліп Қырғыздың ішіне барған, көрші Тоқпаққа барған, Тоқпақ қаласы. Сол жерде ғой баяғы бір диқанның үйінде жатады, тығылып сол жерде таңға жақын бұлбұл кеп босағаға кетіп сайрайды екен. Сонда сен де мекенсіз жүрген, мен де жерімнен айырылдым деп бұлбұл дейтін ән сонда шыққан. Ой бұлбұл, сен де бұлбұл, мен де бұлбұл, қаңғыртқан екеумізді патша құрғыр. Сағынып ел жұртымды жүргенімде тұсымнан таң сәріде сайрада тұр дейді. Ей бұлбұл, сен де бұлбұл, мен де бала бұл, қаңғыртқан екеумізді дүние-ай патша құрғыр. Бұл кезде Кенен үлпілдекке үйленген. Өмірге Талжыбек, Зұлқия, Ұлтай атты қыздары келеді. Ұлтайын босанғанда Үлпілдек сал ауруына шалдығып, төсек тартып жатып қалады. Кенекең өсті бүрген кезде Совет үкіметі
Кененнің ордаған кезі. Совет үкіметі ордаған кезде алғашқы кедейден шыққан әрі әнші, әрі ақын, өзі салғылы, бойы ұзын, денелі, өңді күсі болады. Міне сол Кенекеңе Репкомның бастығы етіп сайлайды. Репком, революционный комитет дейді. Үйдегі әйелі ауру болған соң, Кенен балаларға қарайтын екінші әйелі алмаққа бекінеді. Осы кезде ақынның көзі Насихаға түседі. Үйленеді, бірақ мұнысы өзіне бәле болып жапсады. Бір әйелдің үстіне екіншісін алды, ескілікті аңсайды, бұрынғы жырауларды дәріптейді, Құран намаз оқиды деген әңгімелер қаулап кетеді, болыстықтан түсіреді. Екінші әйелі Насиха дүниеге әкелген балалар шетінеп береді, тұрақтамайды. Кенен 8 баласын жер қойнына тапсырады. Әбден балаға зар болған, Кененнің қабырғасын әсіресе базар мен назарының өлімі қақыратып кетеді. Екі ұлы шешектен бірдей шетінейді. Кенен бұл қайғыны көтере алмайды. Алып тұлға лезде шөгіп қалады. Өмірдің қызығынан айырылады. Бұл кезде Кененге өнерден береді. Жаны жаралы ақынның дәл осы сәтте қайталанбас өнер туындысы шығады. Ағешкінің зары. Бұл өлеңін Кенен қайғыдан қан жұтып отырып шығарған еді. Кейін бұл ән базар назар деп аталып кетеді. Маңырайсың ағешкі Базар назар бүгісінің енді күйіктен, назардан шыққан әні ғой. Зарлап жүрген бір ағашкені көріп, лағы өлген. Оңында егіз лағы өлген екен. Соған өзін өзі теңге бұяпырай. Тілің жоқ қой сенде мен сияқты бейшарасын, тілің жоқ зарлай бересін деп, зарланасын ағашкі лағыңа, емшегіне сүт берген шырағыңа. Келекеміз қосылып бір жылайық, жетер мекен Құдайдың құлағына дейді. Бұл жерде енді Құдайға кішкене реніш білдірген дейді бұл. Базарым бай, назарым бай, сен дүлгін соң бәсең болдау бар жарым бай. Мынау енді сылдырма ойыншығы, базар назар екі ұлдың жасаған сылдырма ойыншығы, атамыздың тобылғы ағашынан жасалған ойыншық бұл. Бұл сылдырмаға көпке дейін сылдырамай қалады. Базар назар өлеңі елге кеңінен тарайды, тыңдаған адам бейжай қалмайды. Кейін баласынан айырылып, жаңа ауырған адамдар Кенекеңді арнайы іздеп келіп, базар назарын айтқызып, көңілдерін босатып, қайғыларын бөлісіп кететінді әдетке айналдырады. Бірақ соны кейін өзі бала шағалы болып, немере шөбіре сүйгеннен кейін, бұл әнді бүгіс айтқысы келмейтін. Енді ол бір қатты бір налыған кезде осы Тәңірге бір өкпе айтқандай болдым ау Құдайға. Құдайға ешкім ештеңе дей алмайды ғой енді. Біз пендеміз. Соғылған бүгіс өзі дінді ұстаған адам ғой. Бұғыс бұл базаңызды айтпайды. Зарлап жүргенде көрген баласымын. 1936 жылы туыппын. Мен туғанда сол ауылдағы үлкен кісілер, анам бар, анамның анасы, әжем бар. Барлығы сол шыр етіп жерге түскен кезде, ой, шыр етіп жерге түскен кезде бір құтты болсын, құтты болсын деп төрт әже келіпті, үлкен апалар. Солардың астынан мен өткізіп алыпты бірінен кейін бірін. Жасы ұзақ болсын деп далбасылағандар ғой енді. Сөйтіп жатқанда бір қарт кісі келеді. Ол кісінің де астынан өткізіп алады. Сонда менің атымды төрт кемпір бір шал деп құлағыма айғайлап төрт кемпір бір шал қояды. Содан мен 6-шы класқа дейін төрт кемпір бір шал Кененова болып жүрдім. Бұл балада өліп қалады деп документ алмапты. Кейін сарылып күткен қызының ерекше есімін төрт кемпір бір шалды төрткен деп ауыстырып, құжатын Кенекеңнің өзі жасатып береді. Төрткеннен соң балалары тұрақтап, Көркемжан, Бақытжан, Ақтамақ, Ақбілегі өмірге келіп, арқалы ақынның өмірі жаңаша мәнге ие болады. Көркемжанның есімін жыралыбы Жамбыл қояды, батасын береді. Көркемжаннан кейінгі ұлы Бақытжанды Кенекең соғыстан оралмай қалған туыстарының үйіне жұбаныш етіп береді. Неше жыл зар болып жеткен баласын осылайша беруі оның кеңдігін көрсетсе керек. Бүгісі мені нағашы әжемнің қолына берген ғой. Мен Кенен аталарымды сонау 80-ге келгенше жезде деп келдім. Өзім туған шешем Насихан әпке деп келдім. Содан болу керек бүгісі мен енді былай айтқанда терезесі деген адам сияқты сөйлесетінмін ішіне айтқанда. 14 жасымда еміс білдім. Сонда енді интернатқа түскен кезде жазда каникулға келген кезде үш айға каникулға жібереді ғой. Барарда мен семья әлгі отбасы туралы
справка апаруым керек, анықтама. Сон ауданға бардым. Сонда бәріп білдім. Өткен ау справка беріп отырған орыс әйел, қасындағы әйелге айтып отыр. Как это так? Отец умирает 43-м, он рождается 45-м. Какой отец деп сөйтеді ғой, орыстар. Сонда мен тіксініп қалдым ғой. Япырай, бұл қалай болды деп. Сон кейін үйге келіп айтып едім, атам түннің бір уағында өзі шақырды. Шақырып ана бір кішкентай жазба бөлмесі бар өзінің. Соған шақырып маған әңгіменің бәрін айтып берді. Сені менен қыр баласы көп адам дейсің бе мен. Анау кемпір менен келін екеуі сонау ерсу деген жерде шошайып отырып қалды. Солар қиналды. Сонан кейін қолыма көшіріп алып сені 4 айлығында соларға тәндіқ бердім дейді. Сол енді мынау арбана үлкен анаң ол кісіні көз тірсін де сен айналайын соларға. Бала. Кенен Әзірбайұлының ақындығы, сазгерлігі, әншілігінен бөлек әртістік қабілеті мықты болған. Дауысын құбылтып, қимылын келтіріп, небір образға еніп, ел үшін күлкіге қарық қылады екен. Театрымызда, біздің көретін концертімізде, біздің жағы тәрбие мектебімізде әкеп. Әкеп өзі үлкен қазақ дөңгелегінің үстіне айнала отырамыз балалар. Тұт домбырасын алып, шай ішіп болғаннан кейін ақырын отырып тәрбиелейді бізді. Ол кісі шөжені айтып бере салатын. Шөже атамыздың екі көзі соқыр болған ғой әлгі. Шөже болады одан кейін шақшасын іздейді қасына қойып. Бетіп сипалап домбырасын ойнайды, жырлайды. Бір кезде Үмбетәліге айналып кетеді. Ал мен сендерге Үмбетәлі аталарын салып береді. Үмбетәлінің бүткіл ол кісі арқалы адам ғой, қаражорға деп атаған жамбыл атамыз. Сонда жаңағы құйрығымен жорғалап кетеді екен айнала. Соны салып береді бізге. Біз балаларға ол деген керемет тәрбие. Ел жұртты аралап, егіншілерге барады, қырықтықшыларға барады, шабандарға барады. Әйтеуір қойшы елдің арасында, халықтың арасында кәдімгі таңертең жұмысқа кеткен сияқты шайын ішіп атына мініп кетеді, кешке жақын іңірде келеді. Кәдімгі жұмыстан келген сияқты. Сал серілік құрды, той томалақтан қалмады. Небір айтыстарда айызғандырар өнер көрсетіп, ел ризалығына бөлене берді. Дегенмен Кененді де қанды 37-нің салқына айналып өтпеді. Айыпталды, қамалды, тергелді. Сол 37-ші жылы көктемгі айда, март айығдай біледі. Кененнің жағы бірінші әйелінен туған Ұлтай деген қызы бар. Ұлтай екеміз бір класты оқыдық. Мұғалім келіп, старса, әй сен балалар сүгілме, дебіз мен айттым, Ұлтай жоқ деп. Оған не бақ қалды, барып білпейміз, ол қалмау жүрді ғой сабақта. Кенекен оның үші бақта үйді ұстап қамайды ғой, соған жүгіріп барсап, үйдің үші тас салды. Көрпені бұлай лақтарып тастаған, төсекті бұлай лақтарып тастаған, алаша, текеймет, Кенекен жазған өлеңі, кітап, ондай, бұндай, киім кеш, барлығын үйдің үші алар тапырақ, қағаз шашылған киім кешек. Бұрыстап жылап, шешесі нәсиқа жылап отыр. Екі қолын бетінесі басып, Ұлтай босағада жылапты. Сосы не болды, не болды, түсігімі жоқ, маған не болып қолтым үшті. Дебіз менің атамды 2000 иса атқа жайдақ мүгізіп, Красно көрбе алып кетті деді. 21-22 жылдары бұл кісі ревком председатель болды ғой. 23 жылға дейін. Сонда жаңа Оражан досым бірге жүрген. Екеуі аралары былай ағал інілей болып кеткен адамдар ғой. Сонда жаңағы кеңес үкіметін бірге құрысқан адамдар ғой. Сол кейін барып енді әлгі 37-38 жылдары бәрін ұстаған кезде Оражан досты алып барады. Біздің Қордайдың асуымен де өтеді ол кезде Ташкентке қарай. Қазір де сол жол. Сонда алдынан бәрі қорқады ғой. Ал енді бәлен жыл бірге жүрген, дәмдес болған, содан кейін әкем шыққан ғой. Қошаман бол Оражан деген сөзді әнді сол кезде шығарды. Оражан самолетпен аспан құштың, бұл қалай арба мініп Ташкент көштің деген сөз. Бұл қалай деген сөзді менің әкем бірінші рет айтқан сөз. Бұл қалай не болып кетті дүние деген сөз ғой. Сол үшін барып өзі неде верный қалып барып, сол 6-7 ай түрмеде болған, Жамбылдың шәкірті, өзі большевик, осы кеңес үкіметін орналасқан адамның біреуі, Ленинге ән шығарған арнап деген бар ғой енді дүниелерінде.
соны айтып аман қалған ғой. Біз енді қазір атаның ауылындамыз. Осы атаның үйі мынау. Атам 1959 жылы салынған үйі мына кісі. Тұр осы үй, ана верандасы мен бәрі осы үй, тұр осындай болатын. Мен түскен жылы атам ұзын бойлы жігіт сияқты болатын. Қасқа аты бар болатын. Соны қарайтын, оның кейін оны жоғышқанда шаба беретін. Оның кейін сол атпен шабатын да. Сонда 76 жаста біз таңғалатын. Қазір өз жасыма қарасам, сүйтіміз, біз қазір кемпір болатымыз. Оғысын мен ойлағам жоқ. Мен ойлайтын жігіт сияқты. Кенен ән шығарып, ән айтудан басқа қол өнермен де айналысқан. Атының ер тоқымын жасап, қамшысын өріп ала беретін болыпты. Ер тоқымға құмар болады. Жүгіп, тартпа, күмістелген тартпалар болады. Үзеңгі бау, ондай дайын бәрін өз жасап болады, шүлдеп сұрамай. Ондай қол өнері бар. Онан кейін өмірі ерінбейді. Жаңағы атты мәпіліп баққандығы сонша, ар жағында сайға барып, сода таң ағарып келетқанда атта мініп барып, шөпті шалғымен, керемін шалғын шабады, шалғышы болады. Халықтың бүткіл отан бір бұттағы қалықылға. Кіреберіс бөлме, атам үшірге, осы үйде 30 жыл өмір сүрді. 12 адам тұрдық, өйткен атамның әйелінің шешесі тұрды, оның баласы тұрды, бақшан қыздары бар. Мен келіп түстім күйеуіммен, сонда атам соны тарлық қымайтын. Отыра беретін бізбен сиісіп, сонда жақсы кісі болатын ол. Мына жататын бөлмесі, бір жағы кабинеті болатын. Анам мынауын жазып, нетіп отыратын, бәйбішесі кеу жататын да төсекте. Жасы ұлғайған сайын Кенен ақсақал үйде көп отыратынды шығарады. Өзінің өмір жолын қағазға түсіріп, естеліктерін жинақтайды. Кегізде даже 5 сағат, 6 сағат отыратын жаңыз өз. Бізді кіргізбейді ар жағынан. Тіпті осы кезде қозғалмай көп отырып, 90-ға тақаған жырдүлділі артық салмақ қосып алады. Қозғалуы қиындайды. Мұны Жамбылдың 125 жылдығына Кенекеңді алып барған Мырзатай Жолдасбеков естелігінде айтады. Қиналып соны баратын болды, соны костюмдерін киіндіруіміз керек. Бір костюм шақ келмейді. Семіріп кеткен. Бір ақымақ дәрігер айтыпты. Кенеке, өріңізден қозғалмай өстіп отыра берсеңіз көп жасайсыз деп. Соны қаппап кеткен. Қартайған кезінде сабау қамшы. Жаңағы әлгі 80 жасында мен алғаш көрдім ғой, сонда бәсіресі бар еді, бәсіре айқасқасы. Соған секіріп мінеді ғой. Енді қазір қозғала алмайды. Сонан әйтеуір пенжағын тауып қапсыруға келмейді. Сонан бір тағы да бір мақпал шалбарын тауып жіппен байлайтын, сонымен алып келдім мен. Алып келдім Алматыға. Мінекей атамыздың 90 жылдық тойында киген шапаны көріп тұрғанда өздеріңіз мінекей қандай биік бұл кісі, сондай денелі, бойшаң кісі болған. Сол кісінің өзінің киген шапаны, мынау сүйеніш таяғы, мінекей қарапайым темірден жасаған өзінің сүйенген таяғы. 90 жылдығын атап өткеннен кейін араға 2 жыл салып, жыр дүлділі өмірден өтеді. Ол кісінің ешқандай ауырған жоқ, неткен бірден кетті. Тамақ ішіп алып, маған тамақ ішіп алғаннан кейін енді күйеуіміз жұмыста ғой өзі. Маған айтты, қарағым барды, ана көркемжан шақырып кел деді. Енді бірдеңе айтайын деді ма, табыстайын деді ма. Сонан кейін мен баяғы машинеге отырып, күйеуімді іздеп кеттім, ол бригадир, қалқозда бригадир. Соны іздеп кеткен кезде қайтып келіп, уже тауып келдім, мен сағат 3-ке таман тауып келдім ғой, уже мына жаққа келген кезде алдымыздан шықты апам, қайтыс болып кетті деп. Кенен Әзірбайұлының әні шынайы, өмірден алынған, өзін мазалаған, ойландырған, өкіндірген, қуантқан оқиғаларын әнмен өрнектеді. Сондықтан әндері жүрекке жетті. Өлеңіндегі уытты әзілдері езу тартқызып, мұңға толы шумақтары көмейге өксік болып тығылды. Кенен әні мәңгілік. Ол уақытты талғамайды. Сайын даладай дархан, кең, тау бұлағындай таза, дауылдай қуатты. Екпінді жырлары мен әндері ұрпақтан ұрпаққа берілер асыл мұра. Атақты 80 келдің бұл.
қалайын деп сырымды. Кенен Әзірбайұлының денесі өзі туып өскен өңірі Қордай ауданының Мәтібұлақ ауылына жақын жерге қойылды. Бүгінде бұл ауыл Алатаудың ағиығы Кенен Әзірбайұлының атында. Шықтым биыл 80-ге, жүрегім таза өкпемде. Бұлбұл әнші, дүлдүл жыршы өмірге келгенімен, дәл кенендей өнер иесі қайта тумасы анық.